Senat spikeri Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Сенаторлар заңсыз емделген активтерді қайтару, онлайн платформалар және онлайн жарнама мәселелері мен басқа да салаларға қатысты заңдарды мақұлдап, депутаттық сауалдарын жолдады. Палата отырысында сенаторлар заңсыз емделген активтерді мемлекетке қайтару туралы заңды және оған ілесе Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне заңсыз емделген активтерді мемлекетке қайтару мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы сондай-ақ салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы Қазақстан Республикасының кодексіне толықтыру енгізу туралы заңды қарап мақұлдады. Сенат төрағасы бұл заңдарға парламент депутаттары бастамашы болған, олар азаматтардың әл-ауқатын арттыруға, халықты әлеуметтік қорғауға және елді экономикалық тұрғыдан дамытуға арналған атап өтті. Заңсыз емделген активтерді мемлекетке қайтару мәселелеріне қатысты заңдар мемлекет басшысының елдік мүддені көздеген бастамасын іске асыру мақсатымен әзірленді. Қаралған заңнамалық актілер заңсыз шығарылған активтердің шығу тегін ашуға, растауға, оларды қайтаруға және активтерді мемлекет пен ел мүддесі үшін қолдануға қажетті құқықтық тетіктерді айқындайды. Қайтарылған активтер Қазақстан халқының әл-ауқатын арттыруды көздейтін әлеуметтік және экономикалық жобаларды қаржыландыру үшін қолданылады. Жалпы мақұлданған заңдар әділетті Қазақстан құру жолында жасалған тағы бір нақты қадам екені сөзсіз. Сонымен қатар отырыс кезінде сенаторлар онлайн платформалар және онлайн жарнама туралы заңды қарап мақұлдады. Аталған құжаттар ең алдымен балаларды әлеуметтік желілердегі жалған ақпараттан, бақылаусыз жарнамадан және буллингтен қорғауды күшейтуге бағытталған. Отырыста атап өтілгендей, бұл заң арқылы онлайн платформалар мен онлайн жарнамалардың жұмысын жүйелеу көзделіп отыр. Одан бөлек онлайн платформалар жұмысының құқықтық режимі және онлайн жарнамаға қойылатын талаптар белгіленген. Пайдаланушылардың құқықтары мен міндеттері және осы саладағы уәкілетті органның құзыреті де бекітілді.